Сәлем! Астарыңыз дәмді болсын! Комментарий жазып, каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Бүгін біз бауырсақ істедік, сосын шашылған ыдыстарды жинадық. Ал бауырсағымыз өте дәмді шықты. Қыздырылып тұрған майға қуырып алдық та, сосын барып шай іштік. Ыдыстарды жуып, тазалап қойдық. Всегда активный болыңыздар, көктемде шаршамаңыздар, дендеріңіз сау болсын. Каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Өте дәмді бауырсақ шықты менде. Наурызға дайындық деген сөз бұл. Нанды пісіруді жаттығып, осылай жандары ақ болып шықты, бірақ өте дәмді шықты.